муниципал дактилярны атлишлер азерлеген жаңалықтар топтамасымен таныс болыңыздар. Студияда Эльмира Цитуақасова, Кеш Шарық, алдағы хабарымыздан көретіндеріңіз. Бағасы жыл сайын емес апта сайын шарықтауда, бензиннің құны тағы да өсті. Айы 92-15 тенгеге қымбаттады. Айыртау мен Ғабит Мүсірепов аудандарының құтқарушыларына қосымша күш тасқының алдын алу үшін төтенше жағдайлар департаментінен 40 адам мен 10-нан аса арнайы техника жөнелтілді. Еліміздің жас палуандары Петропавлда бас қосты. Облыс орталығында 200-ге жуық спортшы қатысып жатқан белбеу күрестен республикалық турнир өтуде. Алдағы 5 жылда агросекторда өндірілетін өнім көлемі 1,2 триллион теңгеге дейін жетеді. Ал еңбек өнімділігі 2,5 есеге ұлғайып, 1600 жұмыс орны құрылады. Жақындағана қабылданған өңірімізді дамытудың кешенді жоспарында дәл осылай жазылған. Жалпыға ортақ мақсатқа қол жеткізу үшін үкімет қолдауын пайдаланып, бүгіннен тынбай тер төгу қажет. Облысымыздың танымал диқаны Еркебұлан Мамбетов осындай пікір білдіруде. Тақырыпты Байболат Бектемірұлы сабақтасын. Өткен жылы Қайыңдар өлкесінде жалпы құны 779 миллиард теңге болатын ауыл шаруашылығы өнімдері өндірілді. Осылайша облысымыз өңірлер арасында республикада екінші орынға табан тіреді. Ал агросекторға құйылған инвестиция көлемі бойынша теріскей көш басына шықты. Бұл көрсеткіш артады, алдағы уақытта да ұлғая береді. Бұған өңірімізді дамытудың 2021-2025 жылдарға арналған кешенді жоспары септеспек. Сонымен, облысымыздың әлеуметтік-экономикалық дамуының 2025 жылға дейінгі кешенді жоспар аясында дәл ауыл шаруашылығы саласында не атқарылады? Наурыздың 30 күні елорда төрінде өткен үкімет отырысында ведомство басшысы Сапархан Омаров сөз алды. Министр шаш-етектен келетін шаруаның барлығын жіпке тізді. Агроөнеркәсіптік кешенді дамыту бойынша 10-17 іс-шара көзделген. Оның ішіндегі 10 іс-шара ірі инвестициялық жобалар. Алдағы 5 жылда жалпы қуаты 29-да 8 мың бас болатын 52 таварлық сүт фермасын, 3 бордақылау алаңын, 2 құс фабрикасын, құрама жем зауытын, жылжай кешенін, май сырғымдау және май экстракциялық зауыттарын, сондай ақ жартылай фабрикаттар шығаратын зауыт салу жоспарлануда. Сонымен қатар шошқа кешені мен сүт зауытын кеңейту көзделіп отыр. Бұл жоспардың бір бөлігі ғана. Стратегиялық маңызды құжатта машина трактор паркін жаңарту жайлы да айтылады. 2025 жылға қарай өлкеміздегі ескірген техниканы жаңасын ауыстыру деңгейін 6%-ға дейін жеткізу көзделген. Бүгінде өңір диқандары аталған бағытта жұмыс істеп жатыр. Мәселен, Мамбетов ЕК командиттік серіктестігінің бас директоры Еркебұлан Мамбетов жылда қаржы құйып, су жаңа көліктер мен агрегаттар сатып алады. В этом году порядка 1,5 миллиона тенге. Биыл машина трактор паркын жаңартуға өз қалтамыздан 1,5 миллион тенге бөлеміз. Алдағы егіс науқанында танаптарымызда су жаңа себу кешені жүйткімек. Агрегаттар да сатып алдық. Мұның барлығы ісімізді жеңілдетеді. Ал үкімет тарапынан көрсетілетін алдағы қолдау жұмысымыздың одан әрі алға басуына септеспек. Бүгінде Еркебұлан ағамыз басқаратын серіктестікте заманауи сүт тауарлық ферма бар. Қазір ол жерде 1300 бас ірі қара бағылуда. Зеңгі баба төлдерінен түсетін табыс көл көсір. Ақша кәсіпорынның дамуына, өнім көлемін арттыруға септесуде. 46 адам тұрақты жұмыспен қамтылған. Олардың орташа айлықтары 160 мың теңгені құрайды. Іскержан халықты көптеп екі қолға бір күрекпен қамтысақ, адамдардың облыстан көшуін азайтамыз дейді. Наша общая цель. Біздің ортақ міндетіміз өңір бойынша теріс сальдоны жою. Осы ретте үкімет үлкен көмек көрсетпекші. Мысалы, жұмысшы ауылда үй салса, жалпы шығынның жартысына жуығы субсидияланатын болады. Ісімізде цифрлық технологияларды да көптеп қолдануға жет. Себебі жас мамандарды, қарапайым қызметкерлерді заман игіліктері қызықтырады. Осылайша жастарды ауылды жерде ұстап қаламыз деп ойлаймын. Кешенді жоспарды іске асыру облысымызда майлы дақылдар аумағын 1 миллион гектарға дейін, сүт өндірісін 1 миллион тоннаға дейін ұлғайтуға мүмкіндік береді. Тағы майлы дақылдардың өңдеу үлесін 30%-ға, сүт өңдеу кәсіпорындарының жүктемесін 92%-ке, ал ет өңдеу кәсіпорындарынікін 50%-ға дейін ұлғайтпақ. Атқарылатын шаруаның нәтижесінде өндірілетін өнім көлемі 1,2 триллион теңгеге дейін жетеді. Еңбек өнімділігі 2,5 есеге ұлғайып, 1,6 мың жұмыс орны құрылады. Байболат Бектемірұлы, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.
Солтүстік Қазақстан облысында бензин бағасы тағы да қымбаттады. Қазіргі күні АИ-92 маркалы жанармайдың орташа құны 174 теңгені құрап отыр. Ал кейбір бекеттерде көрсеткіштің тағы 4 теңгеге жоғары екендігі байқалады. Яғни бір аптада бензин құны 15 теңгеге дейін көтерілді. Мұны мамандар өңірдегі жанармай тапшылығымен байланыстырып отыр. Себебі Атырау қаласындағы мұнай өңдеуші зауытта жөндеу жұмыстары жүріп жатқан көрінеді. Осылайша өңірге жанармай тек Павлодардан ғана жеткізілуде. Және завод бензиннің құнын жоғарылатқан. С тем, что цена высокая у заводов. Зауыттар жанармай құнын қымбаттатқан соң өңірде бензин тапшылығы орын алды. Осыған орай біз облысқа бензин жеткізу лимитін кеңейту туралы энергетика министрлігіне хат жолдадық. Қазір жоғардан жауап күтіп отырмыз. Жалпы ел бойынша 3 мұнай өңдеу зауыты бар. Бізге бензин Павлодар мен Атырау қалаларынан жеткізіледі. Жыл басынан өңір полицейлері 25 келден аса есірткі тәркілеген. Заңсыз айналымнан алынған зиянды заттың бір келесі синтетикалық өнімге жатады. Бұл туралы алғашқы 3 айдағы жұмысты қорытындылаған полиция департаментінің бейінді басқармасының мамандары мәлімдеді. Толығырақ келесі бейне материалда. Видим, что он через пакетик просматривается. Внутри имеется пакетик зиплок, просматривается порошкообразное вещество. Полиция қызметкерлерімен тәркіленген өлше оралған түйіншектер мефедрон. Синтетикалық есірткінің бұл түрі адам ағзасы үшін өте зиянды. Оның әсері героин марихуанадан бірнеше есеге асып түседі. Ақпан айында жедел іс-шаралар нәтижесінде есірткінің заңсыз айналымы үшін Ақмола облысының 19 жасар тұрғыны ұсталды. Тергеу әрекеттері жүргізу барысында жалпы салмағы 41,49 грамм кристалл тәрізді 30 бума алынды. Сондай-ақ тұрғылықты жерінен 82,15 грамм 23 бума рұқсат зат тәркіленді. Қауіпті өнімнің сатылымы ерекше форматта жүргізіледі. Саудагер сымақтар синтетикалық есірткіні қала аумағында бір жерге көміп жасырат, не болмаса бір қуыстарға тығады. Төлемін онлайн түрде алғаннан кейін зиянды зат жасырылған мекен жайды сатып алушыға айтады. Бұл ретте құқық қорғаушылар тұрғындарға белгісіз біреудің түйіншік тығып жатқан көрсе, экрандағы нөмірлерге хабар берулерін сұрайды. Жалпы жыл басынан облыс бойынша есірткі бизнесмен айналысқан 29 адам құрықталған. Солтүстік қазақстандық полицейлер заңсыз айналымнан салмағы 25 келден асатын зиянды зат тәркіледі. Эльмира Сыдуақасова облыстық полиция департаменті баспасөз қызметінің көмегімен әзірленді. Қызыл судың қаупі күн сайын артуда. Бүгінде Ғабит Мүсірепов пен Айыртау аудандарындағы 4 елді мекенде тасқын басу қатері бар. Тілсіз жаудың алдын алу үшін бүгін Петропавлдан бірнеше жасақ жөнелтілді. Мамандар өзен көлдерді мұз жару және жағаға жақын орналасқан бұтақтарды кесумен айналыспақ. Ал төтенше жағдай орын ала қалса, халықты эвакуациялауға кіріседі. Толығырақ келесі бейнематериалда. Қазғатар тізілген құтқарушылар мен техника бірер минуттан соң алыс жолға шықпақ. 8 арнайы машина, 6 мотопомпа, 4 қайық пен 40 маман Айыртау және Ғабит Мүсірепов аудандарына жіберіледі. Розаевка, Чистополе, Гусаковка мен Константиновка селулары дәл қазір тасқын басу қаупы ең жоғары елді мекендер ретінде танылды. Қызыл су ауылдарға бүгін ертен келуі мүмкін. Сондықтан төтенше жағдайлар департаментінің құтқарушылары аудандық жасақтармен бірге тілсіз жаудың алдын алуға кіріседі. Адамдарды құтқару, адамдарға эвакуация жасау, жан-жануарларды құтқару және құнды заттарды алып шығу, адамдардың өмірін құтқару ең бірінші мақсатымыз. Және де мұз кесу, өзеннің көлдердің жағасындағы шіліктерді, ағаштарды кесу, және де басқа да көптеген көмекті жергілікті адамдарға көмектер жүргізіледі. Айыртау мен Ғабит Мүсірепов аудандарында Жембарақ, Ақанбұрлық, Бабықбұрлық, Шарық кіші өзендері орналасқан. Бүгінде құтқарушылар су қоймаларындағы мұз жару жұмыстарын белсенді жүргізіп жатыр. Іске қарқын қосу үшін Петропавлдан 4 қайық жөнелтіледі. Көлік пен саперлер үлкен мұз бөліктеріне жақындап, жарылғыш заттарды орнатады. Бұл шаруаға өткен жылы Трекл да жұмылдырылыпты. Трекл, он автомобиль высокой проходимости. Трекалдың асты өте биік, су батпақпен қарды кешіп жүре береді. Өткен жылы мұз жару жұмыстарына ваз көліктермен өте алмағанда осы техниканы тізгіндеген едік. Сыйымдылығы 10 адамға дейін. Тағы аудандарға тұрғындарды эвакуациялауға арналған өтімділігі жоғары КАМАЗ-дарды апарамыз. Жасақтар елді мекендерде тасқын қаупі сейілгенше дейін еңбектенбек. Қызыл су келіп жағдай ушығатын болса, Петропавлдан тағы қосымша күш жөнелтіледі. Тілсіз жаудың алдын алып кейін күресуге жұмылдырылатын мамандар мен техника әрбір ауданға қарастырылған. Жақынырада құтқарушылар Темирязев ауданына шығуы мүмкін. Эльмира Сыдуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.
Ісіне жауапсыз қарайтын мердігерлердің қара тізімін жасау қажет. Бүгін антикор орталығында облыс әкімінің орынбасары Иван Турковтың қатысуымен жиын өтіп, жол жөндеу ісіндегі кем-кетік тұстар талқыға салынды. Отырыста сөз алғандардың айтуынша, былтыр өңірімізде сеніп тапсырылған шаруаны жүрдім барым атқару фактісі бір емес бірнеше рет тіркелген. Әріптесім Бердімұрат Баймұхан жалғастырсын. 2020 жылы облыстағы автожолдарды жөндеу үшін республикалық және жергілікті бюджеттен 27 миллиард теңгеге жуық қаржы бағытталыпты. Аталған сомаға 1700 километр жол қалыпқа келтірілген. Осылайша 150 елді мекеннің тұрғындары кедергісі жүріп тұруға мүмкіндік алды. Айта кетейік, 2 жылдан аса өңірлік сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті мен жол активтердің ұлттық сапа орталығы сапалы жол жобасын жүзеге асыруда. Бастама аясында мамандар құрылыс жүріп жатқан аумақтарға барып, жолдардың сапасын тексереді. В рамках проекта «Сапалы жол». Жыл басынан бері «Сапалы жол» жобасы аясында 9 рет мониторингке шықтық. Біз 4 республикалық және 5 облыстық маңыздағы жолдарды тексеріп, 34 бұзушылық танықтадық. Дені қоқыс пен қардың дұрыс тазаланбауына қатысты. Мониторингтік топ аталған жоба аясында апта сайын жұмыс жүргізіп тұрады. Қазіргі күні аталған бұзушылықтардың барлығы жойылды. Былтыр мамандар жол жөндеу кезінде мердігерлер тарапынан кеткен бірнеше олқылықты байқап, кінәлілерді жауапқа тартқан. Мәселен, атышулы «Казфортис» серіктестігін айтатын болсақ, жазда жүргізілген тексеріс барысында құрылысшылар жолдың ені мен қалыңдығын белгіленген стандарттан кем етіп істеді. Тіпті кей жерлерде асфальттың беті тесіліп, жол жабындысы жалаң қолмен жұлып алатындай жағдайға жеткенді. Мұндай жайттар аз емес. Бұл мердігердің және техникалық қадағалау сарапшыларының жауапсыздығы дейді сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің облыстық департаменті басшысының бірінші орынбасары Нұрлан Жахин. Большегрузными автомашинами. Кейде жаңа асфальттың үстімен ауыр жүк тиеген көліктер зулап жүреді. Бұл мәселені дұрыстап қолға алып, алдын алу шараларын күшейткен жөн. Мәселен, біздің департаментте осы сұраққа қатысты іс қаралған болатын. Жергілікті кәсіпкерлердің бірі көлік бақылау бөлімінің басшысына 500 мың теңге көлемінде пара берген. Осылайша салмағы шектік көлемнен асатын көліктердің кедергісіз жүре беруіне рұқсат алған. Өткен жылдан сабақ алып, жаңа жоспарларды жүзеге асыру қажет. Жиын барысында сөз алған облыс әкімінің орынбасары Иван Турков жауапсыз мердігерлердің қара тізімін жасау қажеттігін алға тартты. Просто не могут 100% времени находиться на участке. Жол активтерінің ұлттық сапа орталығының мамандары облысты түгел аралап үлгермейді. Өйткені өңірде облыс орталығынан 500 шақырым қашықтықта орналасқан жолдар бар. Сол себепті бар үміт техникалық қадағалау сарапшыларына жүктеледі. Кей кездері сол мамандардың атқарған жұмысынан ешқандай нәтиже көрмейміз. Осы орайда біз өткен жылды саралап, ісіне жауапсыз қарайтын жандардың қара тізімін жасауымыз қажет деп ойлаймын. Олармен енді келісімшар жасасу қажет емес. Сондай-ақ мамандар өңір халқында белсенділік танытуға шақырды. Айта кетейік, облыстың кез келген тұрғыны жол жөндеу жұмыстары кезінде қандай да бір бұзушылық анықтап жатса, оны фото немесе видеоға түсіріп, ашық бюджеттердің интерактивті картасына жүктей алады. Одан бөлек экранда көрсетілген Telegram бот пен Қызылжар адалдық алаңы жобалық кеңсесінің WhatsApp нөміріне жолдай алады. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казачеев, муниципалдық телеарна. Өңірге сәуір айының соңына дейін «Спутник V» вакцинасының 30 мыңнан астам данасы жеткізілмек. Бұл жайында облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысының орынбасары Нұрлан Айманов мәлімдеді. Айтуынша, бүгінге дейін екпенің бірінші компонентін 7 мыңға жуық солтүстік қазақстандық алған, ал екіншісін 2 мыңнан астам адам қойдырыпты. Вакцина салдырған адам сақтанып жүрмесе инфекцияны жұқтырып алуы мүмкін, дегенмен препарат қабылдаған жанның бойында ауруға қарсы тұрар иммунитет болады. Яғни коронавирус жұқтырып алған жағдайда дертті тез әрі қиындықсыз жеңеді. Нұрлан Айманов бүгінде қауіпті індеттің алдын алуға арналған екпенің елімізге жеткізілуі тұрақталып келе жатқанын жариялады. Және алдағы уақытта облысымызда егу кабинеттерінің саны артатынын мәлімдеді. Нужно записаться на вакцину через регистратуру, через участкового врача. Вакцина алу үшін алдын ала учаскелік дәрігер арқылы немесе тіркеу орындарына жазылу керек. Ең бастысы аты жөніңізді, туған жылыңызды дұрыс көрсету қажет. Және байланыс нөміріңізді де қалдыруға міндеттісіз. Себебі екпе салардың алдында дәрігерлер хабарласып, жағдайыңызды, денсаулығыңызды сұрайды. Егер ешқандай шағым болмаса, вакцина салатын уақытпен орынды айтады. Өңірде тәж вирусына қарсы вакциналау шарасы жалғасуда. Бүгінге дейін 7 мыңға жуық жерлесіміз «Спутник V» екпесінің бірінші компонентін қойдырыпты. Соның мыңнан астамы педагогтар. Вакцина салдырған мұғалімдер мен арна тілшісі Алтынай Қазиқан жүздесіп, екпе қабылдағаннан кейінгі жағдайларын сұрастырып қайтты.
Ақпанның бірі күні елімізде қауіптен детке қарсы жаппай вакциналау науқаны басталған болатын. Екпені алғашқылардың бірі болып медициналық қызметкерлер қойғызды. Көп ұзамай кезде ұстаздарға да келіп жетті. Ұлағатты жандардың арасында COVID-19-ға қарсы екпені салдырғандардың алғашқысы Әлия Аблина. Абай атындағы Қазақ мектеп гимназиясының мұғалімі вакцинаны 28 наурыз күні алыпты. Нәзік жанды бұл процедурадан кейін келесі күні бойында әлсіздік сезгенін айтады. Дегенмен дене қызуы көтерілмеген. Мен ойлаймын, қазіргі таңда бұл вакцинаны міндетті түрде алу керек, өйткені біз үлкен ауқымды жерде жұмыс істейміз, балалардың арасында күнделікті ата-аналармен де сөйлесеміз, хабарласамыз. Сондықтан да бұл өзімнің ойым, бұл вакцина қажет, өйткені қазіргі мына пандемияның үдейіп кетуіне байланысты бұл үлкен бір қарулы күш деп ойлаймын сол ауруға қарсы. Ең алдымен мына вакцинаны қоярдың алдында емханада тексерістен өттік. Бұл кезде жалпы адамның көңіл-күйі, денсаулығы, менің өзімнің жалпы дене қызуымды өлшеді, одан кейін қан қысымды өлшеп, қандай да бір менің тарапымнан денсаулыма байланысты бір мәселе болса, соларға сұрақ қойдым. Жалпы ақ халаттылардың айтуынша, екпені әр адамның ағзасы әр түрлі қабылдап жатады. Мәселен, қаладағы бірінші гимназияда еңбек ететін Әсемгүл Құрманғожина болса, вакцинадан кейін дене қызуы көтеріліп, райсыздық сезінген. Бірақ бұл ұзаққа созылмапты. Осы ауруды жеңу үшін, пандемияны тоқтату үшін, осының бірақ дұрыс жолы бар, бұл вакцинация. 3 сәуір күні өз отбасыммен, мұғалімдермен бірге, әріптестермен бірінші қалалық емханаға барып екпе алдық. Осы екпе ресейлігі екпе ГАМ COVID ВАК 1 деп аталады. Осы екпені алғаннан кейін біз 30 минуттай осы дәрігерлердің қабылдауында, бақылауында отырдық. Әсемгүл Құрманғожинадан бөлек білім ошағындағы 20-дан астам ұстаз қауіпті індетке қарсы екпе алған. Ал жалпы облыс бойынша 1205 мұғалім вакцинаның бірінші компонентін қойдырыпты. 312-сі екіншісін де салдырған. Алтынай Қазиқан, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Карантиндік шектеулер мен уайымға салатын жалған хабарламалар коронавирус пайда болғалы бері қоғамда күйзеліске ұшырау жиілеген. Одан қалай арылуға болады және сарыуайымға түспес үшін қандай қағиданы ұстану қажет. Бүгін дүниежүзілік денсаулық күнінде жергілікті психолог мамандар жиын өткізіп, осы тақырып аясында әңгіме қозғады. Маржан Қасымбек жалғастырады. Елімізде коронавирус анықталып, масканың күндегі тірліктің ажырамас бөлігіне айналғанына бір жылдан асты. Бастапқыда бәрімізге қиын болғаны жасырын емес. Күтпеген жерден жұмыстан айырылып қалу, карантинге ілігіп, 14 күн бойы үйден шықпау, жұмыс пен сабақтың онлайн өтуі және бұдан басқа толып жатқан шектеу шаралары. Мұның бәрі адамның жүйкесіне кері әсерін тигізуі мүмкін. Бұл болжамды жергілікті жоғары оқу орнының мамандары растап отыр. Проведено большое исследование. Университетте қашықтықтан жұмыс істеу барысын бақыладық. Бастапқыда оқытушыларға да, студенттерге де қиын болды. Тақырыпты дұрыс түсінбей қалса, бір-бірімен жүздесіп талқылай алмайды. Бұған қос тарапты алаңдап, күйзеліске түсе бастады. Оның үстіне өзге де шектеу шаралары қосылып, басым бөлігі тез ашуланатын болып қалды. Әлеуметтік желіде де жалған ақпарат көбейді. Өткен жылы WhatsApp-та вертолетпен дәрі шашылады деген хабарлама тарап, жұрттың қызу талқысына түскен болатын. Тағы бірінде сарымсақты шайнамай жұтса, инфекция жұқпайды делінген. Белгісіз адам дәл 8 наурыз қарсаңында қызғалдақтан індет тарайды деп жазған еді. Ақыр соңында медицина қызметкерлері мұның да шындыққа жанаспайтындығын дәлелдеді. Ал соңғы кездері масканың ішінде құрт бар екендігі айтылып жүр. Оны көрген жұртшылық тіпті үйленіп, әбігерге салынуда. Мамандар оның да жалған екендігін мәлімдеді. Матадағы қара нәрсе паразит не басқасы емес, жай ғана ішіндегі жіптері болып шықты. Хочу сказать, что адамдар осының бәрін көріп алады да, сосын сарыуайымға салынып жүреді. Ішіндегісін біз тұрмақ жақындарына да айтпайтындар бар. Қатты күйзелістің салдарынан адам ауруға шалдығуы мүмкін. Иммунитеті төмендеп, індетті расымен де тез жұқтырып алады. Мұндай жағдайды болдырмау үшін не істеу қажет? Жергілікті психологтар тұрғындарға жақындары немесе мамандармен жиі тілдесіп тұруды ұсынады. Ақпараттардың бәріне сене бергенде дұрыс емес. Ең алдымен келген мәліметтің шынайылығына көз жеткізу қажет. Маржан Қасымбек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.
Петропавлда белбеу күресінен 2006-2008 жылы туылған ұл-қыздар арасында республикалық турнир бастау алды. Жарыс облыстың құрметті азаматы, қарулы күштердің генерал-лейтенанты Абай Тасболатовтың құрметіне орай ұйымдастырылып отыр. Екі күнге жалғасатын додада 200-ге жуық палуан сынға түспек. Толығырақ келесі бейне материалда. Облыс әкімі Құмар Ғибайұлы атынан сіздерді киелі солтүстік қазақстан жеріне қош келдіңіздер деймін. Ең мықтыларымыз жеңіп осы спорт түрін алдағы уақытта дамытуға өз үлесіңізді қоса беріңіз. Спортшылар осы жерде ұйымдастыру комитеті бәрлеріңізді бүгінгі үлкен мерейтоймен құттықтаймын. Әрқайсыларыңызға жеңіс тілеймін. Осында еліміз көркейіп, спортымыз дами берсін. Петропавлда жалауын желбіреткен жарысқа еліміздің түкпір-түкпірінен 200-ге тарта спортшы келіп отыр. Олар 13-15 жастағы ұл-қыздар. Белбеу күресінің палуандары теріскей төрінде 16 салмақ дәрежесінде күш сынаспақ. Айта кету қажет, дүбірлі дода облысымыздың құрметті азаматы, қарулы күштердің генерал-лейтенанты Абай Тасболатовтың құрметіне арналып отыр. Солтүстік Қазақстан облысының ішінде бірінші рет болайын деп отыр. Оған қуанамыз. Осы спорттың бір түрі, ол өзі жас спорттың түрі. Соған жастар қазіргі уақытта облыс-облыстардан көп жастар соған шұғылданып атқанға біз қуанамыз. Ашылу салтанатынан кейін палуандар бәсекесі басталды. Бозгілемге Жамбыл мен Түркістан облыстарының жасы сүпремдері шықты. 38-гері салмақ дәрежесіне сынға түсіп жатқан ұлдар бір-бірлеріне оңайлықпен берілер емес. Алайда кездесудің соңына таман жамбылдық жас көздегеніне жетті. Ол оңтайлы әдіс жасап қарсыласын алып ұрды. Бірінші кездесуім бұл. Ол жамбас кердім, мен шеріп лақтырдым оны. Бірінші орын алуға үміттенемін. Бүкіл адам үміттенеді ғой бірінші орын алуға. Ұмытыламын сол үшін. Жеңімпаздар мен жүлдегерлер ертең анықталады. Олар медаль, мақтау қағаздарымен марапатталмақ. Алдияр Айтбаев, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна. Бүгінгі айтарымыз осы. Құрметті көрермен, үйден шыққанда маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.